Айт мерекесінің бүгін екінші күні. Айт сөзі қуаныш пен шаттыққа толы күн деген мағынаны береді. Осынау ұлық мейрамда павлодарлық кәсіпкерлер қалың жұртшылыққа арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Оны өткізуге ірі сауда орындарының бірі әдейі таңдап алынған. Шара барысында мол дастархан жайылып, айттап келушілерге қазақтың ұлттық тағамдары мен сусындары, түрлі тәтті дәмділер ұсынылды. Қала тұрғындары мен қонақтар дастархан мәзірінен дәм татып, шағын концерттік бағдарламаны тамашалады. Келушілер қасиетті Рамазан айына амандық пен саулыққа жеткізгеніне Алла Тағалаға шүкіршілік етіп, келесі Рамазан айына да есебікпен жетулерін тіледі. Сән мен салтанаты тең жарасқан шара кезінде жағдайы төмен адамдарға сыйлықтар тарту етіліп, жәрдем көрсетілді. Ұйымдастырушылар мұндай игі істі жыл сайын өткізіп тұруды дәстүрге айналдырған.